Армысыздар, қадірменді тыңдарман. Бүгін менің сіздерге айтар сырым тасқа басылған тағдырдың таңбасындай ауыр. Менің есімім Әлия, жасым 30-дан жаңа асты. Сырттай қарағанда мен бақытты әйелмін. Үйім бар, күйеуім бар, 2 құлыным, балаларым бар. Бірақ ешкім менің ішімдегі жалғыздық атты алып айдаһардың жүрегімді қалай мүжіп жатқанын білмеймін. Күйеуім Берік мұнай саласында алыс батыста вахталық әдіспен жұмыс істейді. Бірақ бір ай бойы ол мұздай темір мен қайнаған мұнайдың ортасында. Мен болсам осы суық пәтерде 4 қабырға телміріп қаламын. Ол кеткен күні үйдің ішінен береке қашқандай болады. Оның киімдерінен шығатын иіс, жуынатын бөлмедегі қырынуға арналған көбігінің иісі бәрі маған оның жоқтығын еске салып, жанымды ауыртады. Сол күні күндіз суық жаңбыр терезені ұрғалап тұрған еді. Беріктің кеткеніне небәрі 10 күн болса да, маған 10 жыл өткендей көрінді. Кешкісін балаларды тамақтандырып, сабақтарын қарап ұйықтатуға жатқыздым. Олар әкешім қашан келеді деп сұраған сайын ішімнен бір нәрсе үзіліп кете жаздайды. Жақында келеді ботам, ұйықтаңдар деп алдаймын. Олар ұйықтаған соң ас үйге келіп жалғыз өзім шай ішіп отырдым. Телефон қолыма алып Берікке хабарластым. Алло Берік, қалайсың дедім даусым дірілдеп. Жақсы Әлия, шаршап тұрмын, қазір сменнен келдім. Тамақ ішіп ұйықтаймын, балаларым аман ба? Жарайды, ертең сөйлесекші деді де тұтқаны қоя салды. Жүрегім сыздап кетті. Маған оның жағдайын қалай дегені емес, сағындым жаным дегені керек еді ғой. Дәл осы сәтте түн ортасына жақындағанда есіктің қоңырауы шырылдады. Жүрегім ақтықтап орнымнан қалай атып тұрғанымды білмей қалдым. Есіктің көшесінен қарасам, Беріктің бала кезіндегі досы, біздің отбасымыздың ең жақын адамы Арман екен. Есікті аштым. Оның үсті басы малмандай су, киімдерінен су сорғалап тұр. Әлия, кешірші. Осы маңнан өтіп бара жатып, көлігім бұзылып қалды. Телефонымның қуаты да өшіп қалды. Берікке хабарласа алмай, сендерге бұрылдым деді ол қысылып. Ойбу, Арман, кір, мұндай суықта тоңып қаласың ғой, деп оны ішке шақырдым. Мен оған Беріктің құрғақ киімдерін бердім. Ол киініп шыққанша шәйнекті қойдым. Біз ас үйде бетпе-бет отырдық. Арман Берікке мүлдем ұқсамайды. Ол өте сезімтал. Адамның көзіне қарап отырып, ішіндегін түсінетін жан. Әлия, сен неге мұңдысың? Көздерің жалғыздықтың ізі көрініп тұр, деді ол шайды ұрттап отырып. Жоқ Арман, Берік жоқта қиын екенін білесің ғой, дедім де төмен қарап. Білемін, Берік жақсы жігіт, бірақ ол сендей нәзік гүлдің қадірін білмейтін сияқты. Сені жалғыз қалдырып қалайша айлап кете береді. Мен сенің орныңда болсам, бір сәтке де қасынан кетпес едім. Оның бұл сөздері менің шөлдеген жаныма су құйғандай болды. Біз сөйлесе бастадық. Сағат тілі түнгі 2-ден 3-тен асты. Ол маған өзінің бойдақ өміріндегі өкініштерін ешкімге айтпаған сырларын айтты. Ал мен оған Берікке де айтпаған мұңымды шақтым. Арман, мен шаршадым. Маған ақша емес, маған жай ғана жылулық керек. Күйеуім бар болса да, өзімді жесір әйелдей сезінемін деп жыладым. Ол орнынан тұрып қасыма келіп, менің дірілдеп тұрған иығымды құшақтап. Оның құшағы сондай ыстық еді. Мен оны итергім келді, бірақ денем бағынбады. Ол менің көз жасымды сүртті де құлағыма сыбырлады. Жылама Әлия, мен сені ұйықтатпаймын, сенің жаныңды емдеймін. Ас үйдегі сағаттың тықылдаған дыбысы сол түні жанымды жаралап жатқандай еді. Арманның құшағында тұрып, мен өзімді қылмыскер сезіндім. Бірақ сонымен бірге 15 жылдан бері алғаш рет әйел екенімді сезіндім. Оның жылулығы маған сондай керек еді. Арман, бұл дұрыс емес. Сен Беріктің досысың, мен оның жарымын, дедім мен. Оның кеудесінен итеріп, бірақ даусымда ешқандай қаталдық жоқ еді. Ол менің көздеріме тік қарап сыбырлады. Әлия, мен сені 18 жасымнан бері жақсы көремін, бірақ сені алып кеткенде мен үнсіз қалдым. Ол сені бақытты етеді деп ойладым, бірақ ол сені мына суық пәтерге қамап, өзі мұнайдың соңынан кетті. Сенің көзіңдегі мұңды көру үшін маған азап.
Маған бір-ақ түн берші, бір түн сені бақытты етейін. Сол түні біз ұйықтамадық. Таңға дейін ас үйден кейін қонақ бөлмеде отырып бүкіл өткен өмірімізді парақтадық. Ол маған Берік айтпаған өлеңдерді оқып берді. Ол маған Берік байқамайтын менің күлкімнің сұлулығын айтты. Біздің арамызда тек әңгіме ғана емес, сезімнің үлкен арпалысы жүріп жатты. Менің ақылым тоқта десе де, жүрегім сүй деп айқайлап тұрды. Таңғы сағат 4-тер шамасы ол менің қолымнан ұстап терезеге жақындады. Қарашы Әлия, таң атып келеді. Бұл таң біздің өмірімізді мәңгіге өзгертеді. Мен сені күйеуіңнен тартып алмаймын, бірақ сенің жүрегіңдегі мәңгі қалатынды білемін деді. Мен үнсіз жыладым. Күйеуімді сатқандай, досын сатқандай күйде болдым. Бірақ Арманның сол түнгі әңгімесі оның маған деген көзқарасы мен таңға дейін ұйықтатпады. Таңғы сағат 6-да Арман кетіп қалды. Ол кеткенінде үйдің іші бұрынғыдай суық болып көрінді. Мен ваннаға кіріп, үстімдегі Арманның иісін жуып тастағым келді. Бірақ жүрегімдегі дақты қалай жуамын? Сағат 8-де балаларым оянды. Мама, әкем қашан хабарласады, деді кіші ұлым. Сол сәтте мен өзімді ең жеркенішті әйелдей сезіндім. Балаларымның таза көздеріне қарай алмадым. Түсте Берік хабарласты. Оның даусы көңілдеді. Әлия жаным, премия алдым. Саған және балаларға керемет сыйлықтар алдым. Сағындым сендерді, деді ол. Мен тамағыма өксік тығылды. Мен де сағындым дегім келді, бірақ өтірік айта алмадым. Тек аман келші деп тұтқаны қоя салдым. Сол оқиғадан бері жарты жыл өтті. Берік вахтадан келді, қайта кетті. Біз бұрынғыдай өмір сүріп жатырмыз, бірақ бәрі басқаша. Арман енді біздің үйге келмейді. Ол маған хабарласпайды да. Ол сол түні өз миссиясын орындағандай, менің тыныш өмірімді тас-талқан етті де кете барды. Менің ішімде бір үлкен құпия бар. Бұл құпия мені іштей жеп жатыр. Түнде Беріктің қасында жатқанда мен Арманның сөздерін еске аламын. Бұл махаббат па, әлде жалғыздық салдарынан болған қателік пе? Мен Берікті жақсы көремін, бірақ Арман маған Берік бере алмаған өмірді сыйлады. Қадірменді тыңдарман, менің орнымда болсаңыздар, сіздер не істер едіңіздер? Бұл құпияны ашу керек пе? Әлде отбасымның тыныштығы үшін бәрін жасырып өмір бойы осы жүкпен өтуім керек пе? Әйел бақытты деген не өзі? Вахтадағы күйеуді күтіп сарғайып өту ме? Әлде бір сәтке болса да нағыз сезімді сезіну ме?